Тасқынға қарсы күрес жұмыстары жалғасуда. Тұрғындар қолдан келген көмекті аяп жатқан жоқ. Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, қиындықты еңсеруге үлес қосуда. Бірі қапшықтарды құмға толтырса, екіншісі бөгет тұрғызуда. Мына аймақта 300-ден аса ерікті қапшықтарды құммен толтырып жатыр. Арнайы техникаға тиіп, қажетті жерлерге жеткізуде. Жайыққа қол ұшын созуға келгендердің ішінде Қызылорда облысы 55-47 әскери бөлімінің 200 сарбазы да бар. Бұл жерде 100-ді көмек көрсетуде. Қалғаны өзге аудандарға бөлінген. Міндеттер қазір құмды қапқа салу және қамазға тию. Осы басқа міндеттер осы орындықтан тұрғындаймыз. Әртүрлі таптырма өтеді. Көмек түсі, гуманитарлық көмек, болмаса қапшықтар түсі, бүгіттер салу. Біз ұлттыған сарбазар кезгелі таптырма орындаға дайынбыз. Және соңына дейін орындаймыз. Тасқынға қарсы күш біріктірген еріктілер армиясының қатарында қара төбелік жігіттер де бар. 70 волонтер қапшықтарды толтырып, бөгеттерді тұрғызуға тартылған. Бір топ белсенді таңғы сағат 9-дан кешкі 6-ға дейін жұмыс істесе, қалғаны түнгі ауысымға шығады. Қаратөбе ауданының еріктілері Орал қаласында жүргенімізге 6 күндей болды. Ең алдымен бірінші күні біздер 50-ге жуық еріктілер келсек, қазіргі таңда өз еркімен қосылған жастар саны 70-ке жетті. Осы жерде барлығы да жайықтың су тасқынынан қаламызды, Оралды, әсем қаламызды аман есен алып қалу мақсатында барлығы күндіз түні аянбай қызмет етуде. 30-30-дан бөлініп алдық. 30-ымыз қаптаймыз, саламыз, содан кейін келесі 30-ымыз тиейміз деген сияқты. Сондай-сондай нәрселер жұмыс істеп жатыр. Қиын қыстау кезеңде ешкім шетте қалып жатқан жоқ. Қолдарынан келгенше көмек көрсетуде. Батыс Қазақстан облысы Қазақстан халқы ассамблеясының татар этномәдени орталығы күндіз-түні тынбай еңбек етіп жүрген жұмысшыларды ыстық тамақпен қамтамасыз етті. К нам приезжают со всех регионов. Облысымызға әр өңірден көмек көрсетуге азаматтар келіп жатыр. Барлығына ризашылығымызды білдіреміз. Этномәдени орталықтарда қолдан келгенше қол ұшын созудамыз. Бүгін татар этномәдени бірлестігінің атынан 100 адамға ыстық тамаға келдік. Бұл жұмысты алдағы 2 апта бойы үзіліссіз жалғастырамыз. Бәрі жақсы болғанын, төтенше жағдай аяқталғанын қалаймыз. Еліміз аман болсын. Ал Сырым ауданы Көгер сауылының тұрғындары арнайы шатыр тігіп 200 адамға түскі ас дайындады. Бел жазбай жұмыс істеп жатқан азаматтарға барынша қолдау көрсетуде. Ауылымызда 40 үйде 40 түтін тұратын үй. Сол ауылдас ағаларымыздың, әкелеріміздің, аналарымыздың осы берген аманатын осы жерге Орал халқына көмек ретінде таратып отырған жайымыз бар. Осы мына жүрген волонтерлардың бәрі сол ауылдан шыққан ауылдың жастары, ауылдың азаматтары соны арқалап келіп отыр. Құрым зонадағы үлкен құм толтырып отырған жігіттерге, қыздарға, соларға тамақ ұйымдастырып отыр түскі ас. Қазіргі уақытта қалаға ағылған халықтың көмегі тоқтаусыз жалғасып жатыр. Қалың жұртшылық сүрінгенге сүйеу, құлағанға демеу болып, жұдырықтай жұмылған бірлігімізді көрсетуде. Қиындықты ел болып қана еңсере алмақпыз. Ажар Гүләлиева, Рүстем Ишанов, Әлихан Исқазиев, Ақжайық ақпарат.